Жұмыс сапармен Ақмола облысына келген басқарма төрайымы аймақтың кәсіпорындарына арнайы барып, бизнестің даму қарқынын бағалады. Сегодня вот уже с утра два проекта посетили. Бүгін біз облыстың ғана емес, республиканың мақтанышына айналған Гормол завод және Новопек зауыттарының тыныс-тіршілігімен таныстық. Бұл екі кәсіпорын еліміздің ең ірі жобаларының қатарына кіреді. Әсіресе Новопек бізді таң қалдырды. Соңғы екі жылда Ақмол облысында біршама жақсы өсім байқалады. Мұндай жобалардың саны жылдан жылға артып келеді. Қазір өңір мемлекеттік субсидиялау жағынан батыс шығыс Қазақстан облыстарынан қалыс қалып отырған жоқ. Бизнеске қолдау көрсету бойынша аймақта біршама өсім бар. Сондай-ақ облыс әкімі Ермек Маржықпаев экономиканың басты драйвері ретінде туризм саласының маңыздылығына екпін берді. Өйткен аймақта әлі де қызмет көрсету сапасы тиісті деңгейде емес. Пандемия показала, в прошлом году у нас огромный приток был. Өткен жылы пандемия туризм саласына біраз салқынын тигізді ғой. Енді адамдар саяхат жасағысы келеді. Мысалы, мамырдың алғашқы күндеріндегі демалыстан бері келушілер көбейіп кетті. Тіпті 9 мамырға қарай бізде тіпті орын жоқ. Сол себепті туризм саласын дамыту үшін бірігіп жұмыс істеуіміз керек. Ендігі міндет аймақтағы шағын және орта бизнес кәсіпкерлеріне қолдау көрсету. Кеше ғана үкімет отырысында пандемия кезінде зардап шеккен экономика салаларының әрқайсына тиісті көмек көрсету туралы тапсырма берілген еді. Жансұлу Жиенқұл, Бауыржан Смағұлов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.